Неге бәрің Айсажан сияқты есіне отырсыңдар? Айсажан. Айсажан кәдімгі ұйқы қанбады е бүгін. Қиналып отырсың кәдімгі. Түр, танысу керек қой деп айтпақшы W.1 болайық .kz Айсажанға үміткер неге жоқ әлі мен түсінбей отырмын. Айсажанды қойшы маған неге жоқ дейсің ғой е? Біздің кәдімгі 3-4 маусымның супер жұлдызы. Иә, сол ғой. Баршаңызға қайырлы күн. Негізі Айсажанның көңілсіз отқаны ұйқысы қанбағандығы емес, жалпы бір адамның жоқтығы деп ойлаймын эфирде. Соған. Иә, Медина енді менің ойымша үміт үзген сияқты. Мен бүгін жаңағы өте қатты қиналып отырмын. Егер кез келген сәтте Айсажанға үміткер келсе, мен оны қалай кәдімгі шыдап көзіммен көріп отырам деді ма? Несі? Енді сенің досың ғой. Кім? Медина. А, иә, дәл солай айтты. Дәл солай айтты ма? 100% кепілдік бересің ғой, дәл солай айтқан. Мен естімей қалдым сырт жақымызда. Шынды айтайын. Жоқ, жалпы Медина бүгін келе ме? Бүгін негізі хабарласпаған едік. Негізі дос сенікі, мен қайдан білемін. Медина бүгін келе ме, сенен сұрайды. Жоқ, дос болғанда бірге тұрмаймыз ғой енді, ол бүгін хабарласпады. Жоқ, енді досыңмен сөйлесу керек қой. Мәрияммен бірге тұрушы еді кезінде. Мәриям бүгін келе ме, Медина не істейміз? Я бүгін келеді, бағана таңертең хабарласқанбыз. Қазір бірге тұрмаймыз. Оф, шүкір. Енді қашан келетінін жайлайды енді. 12-де келді. Не, кім Медина деген Аяз ата сияқты ғой. Қалаған күні өзі, қалаған сәтте өзі келеді. Былай жалпы негізі жобасы жоспары жоқ па? Негізі мынандай уақытта келейім деген. Сол 12-ден аса бірлерге табан келеді шығар деп. 12-ден аса. Білмеймін, нешеде келеді. Бірлерге табан. Енді құрметті көрермен, сағат 4-ке дейін сіздің сүйікті Мединаңыз келу керек енді. Солай, солай жоспарлайық. Шақ мырза, негізі шынымен де Медина оңай емес. Бір жағынан махаббат өлтіріп барады, бір жағынан жұлдыз ауру өлтіріп барады ғой. Енді екі жағынан екеуі қысқан кезде өте қатты қиын ғой, иә. Сол жағынан түсінемін. Жамандама ол жас өзі жоқ деп жамандап отыр ғой. Жоқ, келсе де айтамын. Енді ол Мединаның өзінше өзіндік бір стилі ғой негізі. Бірақ қиын негізі бір жоспар құра алмайтын, жауапкершілік арта алмайтын адамға мысалы қалай Айсажан үйленіп кеттің деп ойлашы мысалы. Үйленіп кеттің, тойым болайын деп жатыр. Қалындық жоқ. Той басталды. Сағат түнгі 10 болды. Тамада ұрысып жатыр. Е, не істейміз? Бастаймыз ба? Жоқ, боже, бітті ғой. Жоқ, Шах мырза олай айта алмаушы едім. Медина жауапкершілігі өте жоғары. Аха, көріп тұрмыз ғой. Иә, Медина солай ғой. Енді адамзатта қандай проблема, қандай іште білмейміз ғой, Шах мырза. Мен көп ұйықтаймын деді ғой, ол ана жолы проблемасы көп күнгенде көп ұйықтаймын. Мүмкін сол проблеманы ұмыту үшін ұйықтаған шығар бүгін от души прям. Яғни егер Медина мысалы тұрмысқа шығып, бала туып, енесімен ренжісіп қалса, күйеуі жаңағы жұмысы болмай жатса, онда 24 сағат ұйықтайды ғой онда. Жоқ, менің ойымша Мединаның күйеуісі олай проблема болмайды онда. Негізі бар ғой, қазіргі жастардың өзіндік стильдері ерекше. Біреу мысалы кешігіп жүреді, біреу екі түрлі аяқ киім киіп жүреді. Түсінбедім, Ақанай мысалы бүгін күшті стиль таңдап апты. Жаңа стиль ғой шәке, новыйдан. Ақанай не болды, неге? Бұның күшті бір не екен. Біреуі қара, біреуі жаңағы, біреуі жейденге сай, біреуі жаңағы сымына сай. Жаңа осы аяқ киімді саяхаттан көрген емес соны? Бір-бірден қойып қояды ғой, деп алып кетпесін деп. Соны екеуін киіп кеткен сияқты. Содан ұрлаған ғой дейді ме жобасы? Не істедің ол? Тыныштық па сенікі? Моншадан шыққан ғой шәке жаңа азанды. Азаны мен моншаға барып жүрміз бе? Жоқ, кеше түнде барғанмын, азанда шыққан ғой жаңа. Жоқ, негізі мен Ақанайға сұрақ қойғым келеді да, осы Эльнара мен айырылысқалы бері саған не болып жатыр? Жалпы енді өткен жолы ғана мәселе болды, бүгін енді білмеймін эфирге былай ты себя потерял. Бірақ енді аяқ киіммен шыққанына рахмет айтыңдар. Жоқ, енді сенікі ма негізі біреудікі? Андай өз өзін жоғалтып алған кезде адамға бәрібір болады ғой, сондай болып жүрген сияқты сенде. Ақанай, бізге шынымен де қызық, екі түрлі аяқ киім бір адамның аяғында қалай болып қалды деген сұрақ. Мүмкін жер сілкінісін сезіп елестеп отыр ғой елдің бәріне қазір. Со не тапты, соны киіп шығып кеткен сияқты ғой сол. Негізі иә, ондай болды. Жаңа моншадан негізі немен келгенмін шәке? Шлепкамен келгенмін, по сути. Жаңа шлепкамен келгенмін осы. Сонымен аяқ киіміңді ұрлап алды ма не, сонда не болып қалды? Жоқ. Жоқ, негізі біз өткенде қатысушылар бөлмесін жинағанбыз ғой. Алатындар алып қалыңдар, қағанның бәрін тастаймыз деп 3 күн ескерттік. Сол күні де ескерттік. Сөйтіп алатындар алып қалды, қағанның бәрін 2-3 пакет болды да, полный барлығын тастап жердік. Соның арасында кетіп қалған, походу аяқ киім сыққан сияқты ғой. Мен өзім лично бір екі киім лақтырып жүрдім. Енді айтқанмын енді жинап алыңдар деп. Кешіріңіз енді.
Жок энди оны неге Аханайдын уруксатынсыз Аханайдын аяк кийимин лактап жүрөсүң? Жок, уруксат. Отур энди жигитиң да, эки түрлүү аяк кийимин. Жок, биз эскерттик го, 3 күн бою айттык. Не жыйнамайт өздөрү? Биз жыйнаймыз, жарайт. Өздөрүңдүкүн алып калыңдар мына бурушка дедик. Эч кайсы мен берген жок, кийин тастадык өздөрүнөн көрүңдөр деп. Айтпаган, алып калмаган кимдердин барлыгын кокуска жыйнап. Жок, бир күн койдук, жан кокус пакетке сап. Если что, там таба алмасаңдар мына жерден алып калыңдар. Ертеңіне келді, алмаған болып тұр ғой, соған қарана кем таста жерде. Оның үстіне Ақанай бүгін негізі ортаға шығып таныстығын баяндау керек еді. Мынау қызық болды негізі. Енді үміткеріне бұндай стиль ұнайтын шығар деген үміттемін. Бірақ жарайды, хош, қатысушылар. Бүгін негізі бар ғой, үміткерлер кәдімгі жауған күн десе болады. Үміткерлер фабрикасы жұмыс істеді, бірақ кімге? Мейірбек, үміттісің ғой, иә? Үміттісің. Бүгін кемесе ше? Үміттімін. Кемесе, ертең кесің. Кемесе, ертең кесің. Іштің етпейді. Ана сезоннан сезонға қап кететін кемдер болады ғой, өтпей қалатын ше? Солай сияқтына сезоннан сезонға келе береді деп, бәрібір өтпейсіңдер, біреуге подарк ретінде бонусқа қосып беріп жібереміз, по ходу сендер. Деп Ақанайдың жоғын жоқтатып отқан жоқ, Күмісай, жарайсың. Енді Күмісайға өйтіп айтуға болады. Үміткері не бары кеше ғана, иә, бір күн бұрын ғана кәдімгі келді. Қоштасты, енді Күмісайға тий салмайсыңдар, жарты жыл болды үміткер келмегелі деп. Енді Күмісай саған тиіседі, Мейірбек. Шығылаға қатты тиісесең, енді Шығыла екеуін кәдімгі бірге күтетін сияқтысыңдар. Бәлкім бүгін келетін шығар, иә, Шығылаға. Онда тіпті Мейірбек кәдімгі аутсайдер болып қалады. Тезірек бастайық таныстықтарды. Ал таныстықтарға көшу үшін әуелі ордаға Жанел шақыру керек. Келе ғой. Жанел, сәлем, көңілге қалай? Демалыс қалай өтті? Жақсы, барлығы. Дүйсенбі ауыр күн дейді, сен үшін солай ма? Сәл ауырлау болайын деп тұр енді. Неге, не болып қалды? Керісінше деген, сенің үміткерің келіп мына жерде өлең сөзді трендке айналдырып, бәрі одан кейін өлеңдері оқып кәдімгідей поэзия әлеміне бір сантиметр болсын жақындай түскен еді. Сенің таныстығың сол кісімен болғаннан кейін керісінше бір өмірің өлең болып кету керек еді ғой. Сондай болады ма деп ойлаған мен де, бірақ ондай болған жоқ. Неге болған? Ниетім болды, бірақ болған жоқ. Ниетің болды, бірақ жігіт кішкене ол жаққа қарай бұрған жоқ дейсің ба? Жоқ. Кездестіңдер ғой? Кездестік, иә. Ау, не болды? Кім тисейін деп отыр? Олжас, а? Жоқ. Ал қазір тисуд бастайды. Ниеті болды, бірақ жаңағы жігіттің, жаңағы поэзия анамнан оқып жүретін жігіт қой, соған танысуға IQ жетпеген шығар жанелдің. Иә. IQ жетпеген шығар деп Олжас айтып отыр. Онда IQ жарысын ұйымдастырамыз. Олжас пен Жанел қайсының білім дәрежесі биігірек, оны Алиден сұрайық. Али, келің. Қош келдіңіз. Ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай? Баршаңызға қайырлы күн. Қалайсыздар? Жақсы. Бәрі керемет. Қыз айтады, мен айтып отырмын ғой енді. Өткен жолы Әли келді. Өзі журналист, өзі ақын. Өзі өлең оқиды. Өмірің өлеңге айналып кетті ме деп біз күтіп жүрміз десек, сондай ниетім болды, бірақ жүзеге аспады. Неге? Иә, әуелі баршаңызға қайырлы күн. Иә, бізде таныстық кездесулер болды. Екі күн кездестік. Негізі бас аяғы негізі осы шыққанға дейін 4 кездесу болу керек түгін, соның екеуінде кездестік. Одан кейін белгілі бір мәселеге байланысты кездесе алмай қалдық, шыны керек. Ол белгілі дегенде белгілі болғанда белгісіз мысалы. Иә, сіздерге белгісіз, енді соны айтамын. Қыз шамалы мәселелеріне байланысты шыға алмай қалды, оны түсіндірді маған. Осы жағдайда қашан мәселелерің бітеді? Жоқ, ол мен оған не істеген жоқпын, өйткені мен алдында осы бір нақты бір мәселе шықты ғой. Нұрсұлтан. Иә. Не мәселесі? Қалай? Нұрсұлтанға байланысты. Таныстыққа ұсыныс жасап еді ғой. Мен айтып едім ғой, үміткерім бар деп. Кезекке тұр дедің. Иә. Иә. Сол жайында. Иә. Сол мәселе бойынша неге сөйлесім келген? Дұрыс. Мен дұрыс деп сөйлесем. Оған шыға алмаймын деді. Шыға алмайтын болғанда өзінің ауырып жатқанын айтты біріншіден. Сосын екіншіден сол екі күн кездесу, соңғы екі күнде мен өзім жұмыста болып қалдым үшін. Яғни сенің жұмыста болғаның Жанелдің жаңағы сағат сайын жаңағы не ауырып не сауығып отыратыны кішкене кедергі болып қалды, иә? Енді иә, аса қатты кедергі деп айта алмаймын. Енді қыздың өзінің еркі,
Өзім несіме бұл жаққа таныстыққа келдім үшін мен өзім бағым сынап шығам. Қандай мін таға алмаймын дейсің ғой. Я мін таға алмаймын. Егер қаласа кездеседі, қаламаса кездесуге шықпайды. Оған қалай ұрсалам дейсің ғой. Дұрыс, сен ұрсалмайсың. Бірақ енді дегеле екі кездесу болыпты. Ол да жаман көрсеткіш емес. Қайда бардыңдар, не істедіңдер деп сұрағанша бір рет көрген артық. Одан да экранға назар аударайық, содан кейін сұрақ қояйық. Бір кездесуден ғана видео жиынтығы. Екі кездесуден. Екі кездесу? Ұқсас па бір-біріне? Ұқсас, иә. Біз бірінші ретте тамақтану қарды, екінші рет біз аяқ астынан кездесіп қалған болатынбыз. Ол қалай аяқ астынан? Аяқ астынан болғанда, сол бір сағаттың ішінде жоспарлады да, сразу кездесіп кеттік. Тез-тез, кездесейік, сен қайдасың, мен мұндамын, онда қазір келемін деген сияқты. Иә, дәл солай болған болатын. Енді тамақтану шарт емес қой, тамақтанудан бөлек жаңағы құрылған әңгіме, дүкен, сен айтқан едің мына жерде. Қыздың жаңағы жан дүниесін аша білу керек, қызығушылығын оята білу керек деп жаңағы өткен жолы өлең жайлы әңгіме айтқанбыз. Қалай екен сонымен? Не жайлы әңгіме болды? Қандай екенсің? Алдында ортаға шыққанда Мариям сұрақ қойды, ол қыздың әдемі болғанынан бөлек әңгіме айта білу керек деген сияқты. Жалпы, иә, сол жайында негізімен әңгіме айтуға тырыстым. Бір вайпта болуға тырыстым. Осы жерде түрлі поэзия оқып, түрлі тақфаттар айтып кетті ғой барлығы. Сөйтіп негіз мен де ниеттеніп жаттағым келген, айтайын дегенім негіз бүгін, бірақ тақпақ жаттады ма? Жаттағым келген, жаттай алмадым, жаттамадым. Мен Шақ мырза сұрағым бар еді. Жалпы кездесті ғой, көріп жатырмыз ғой. Жігіт оқыған жігіт, Жанел оқымаған қыз, жалпы әңгімелерің не жайлы болды? Жоқ, мына жерде Олжас бір-бірлерінің тілдерін талқылады. Олжас, айналайын, сен өзің оқығансың ба? Жоқ, сұрақ қойып отырмын. Сен өзің оқығансың ба? Неге оқымаған адам маған сен оқығансың деп айтады? Екеуіңді де тексеріп көрейікші. Өткен жолы Олжас айтады, біз жаттау жаттап келіп едік дейді. Мына жерде мен тақпақ жаттадым дейді. Негізі бітейікші, жаттау, тақпақ, өлең айырмашылығы неде? Сен тақпақ жаттадым дедің, дұрыс жанағаны, дұрыс қой? Мен жаттауға тырыстым, жаттай алмадым дедің. Иә. Өткен жолы Олжас айтты, мен жаттау жаттадым, жаттай алдым деді. Енді мен сұрақ қоям сіздерге. Жаңағы біздің үміткеріміз жауабын берсін. Тақпақ, жаттау және өлең. Айырмашылығы қандай үшеуі? Өлең? Мен... Сіз емес? Олжас екеуі жауап берсін. Сонымен, Олжас, тақпақ, жаттау, өлең. Үшеудің айырмашылығы. Жоқ, өлең деген ол бір адамның шығарғаны, шығарма. Жаттау деген соны жаңағы шығарманы жаттау емес пе? Аха, сосын тақпақ деген? Тақпақ деген, оны түсінбеймін мен. Тақпақ деген сөз бірінші естіппін. Жоқ, қалай білмейсіңдер, Шақ мырза, бәлен, таңғаламды. Әріптерде ғой разница. Сонымен тақпақ, өлең, жаттау? Жалпы адамның жан дүниесінен шыққан бірдеңені сипаттау арқылы соны не деп айтадыңыз? Өлең деп. Өлең, не айттым? Тақпақ, өлең, жаттау, сонымен. Білмеймін, Олжас жауап берсінші, Олжастан сұрағым келді. Олжас білмейді. Олжас маған айтты ғой, IQ-ң төмен деп, IQ-ы жоғары адамнан сұрап көрейікші сол. Ал IQ-ы жоғары. Мен айтып қойдым ғой, жаттауды жаттайды дейді, өлеңді адам жазады дейді. А, тақпақты жаңағы виртуалды интеллект жазайтын шығар, иә? И. Олай емес пе? Білмеймін. Жоқ, болмаса біздің ақылды Мейірбек айтса, Мейірбек айтпаш бізге. IQ ең көп, ең ақылды Мейірбек, 5 маусым отырған Мейірбек бар алса. Жарайды, бүйтіп кәдімгі бір-бірлеріңді қинау жөн бе, жөн емес пе. Тақпақ деп сөз айтып тұр ғой. Тақпақта, Жанелжан, тақпақта сен жобасы сол ана тіл ашар болады ғой, ана жаңағы әліппемен қоштасу. Соның төңірегінде жаңағы ана тілі деген екінші, үшінші сынапта бітетін кітап бар ғой. Әдебиетке көшіп кетеді. Сол әдебиетке көшпей тұрып, балаларға мысалы аппақ, аппақ, жапалақтап, қар жауып, тыртым бастан деген бұл тақпақ. Ары қарай мен сізді білсем болады ма? Тақ-тақ етіп, баланың, кішкентай баланың қабылдауына, кәдімгі әсерлі болу үшін буын-буынға бөліп, жаттауға ыңғайлы дүниені тақпақ дейді. Яғни аяз ата келіп тұр. Бізге сыйлық беріп тұр. Бұл міне тақпақ.
Al өлең деген ол кәдімгі поэзия. Өлең деген ол шығарма, ақынның жазған дүниесі. Соны жаттап, мен жаттау жаттадым деген дүние ол да қате негізі. Қайда оқығаныңды білмеймін, бірақ жаттау жаттадым деген сол тақпақтың төңірегіндегі дүние. Тақпақ пен жаттау синоним сөздер. Мен өлең жаттап келіп едім. Мен поэзия оқимын деп келесі деңгейге өткен адамдар солай сөйлейді. Түсінікті. Сөйтіп тақпақ жаттай алмадың ба? Жаттай алмадым. Аппақ-аппақ жапалақтап. Жаттамадым я. Төпіріңді кимеймін деген сөз жоқ па? Жаттамадым. Жаттай алмадым. Неге? Білмеймін. Жалпы... Бұны жаттай алмадым. Менің ше шақырза... Ойбай, сол үшін саған қазір ек қойып жазғыратын үшкен жоқ. Өзімде... Сен жалпы қандай өлең таңдап едің? Мысалы, осыны жаттағым келді деген бір өлең бар ма? Я. Қандай? Мен негізі басында Мұқағали Мақатаевтың поэзия сен мен неге керемет соны жаттайын деген бір жағынан соны жаттайын дедім менде екі вариант болды да бірақ сонысы больше по душе болғаннан кейін жаттағым келді қандай нұсқалар болды біреуі екіншісі ұмытып қалдым екіншісі ұмытып қалдым иә енді ақын кім кімнің өлеңі жобасы жұматай Ау. Ұмытып қалдым ба? Ештеңе етпейді, айта берін, біз түзетеміз ғой. Білмеймін. Адам қателесіп барып үйренеді ғой, онда тұрған ештеңе жоқ. Кім екіншісі? Біреу Мұқағали Мақатаев, екіншісі? Енді Ольга Бузова емес шығар енді, иә. Шахмырза ұмытып қалдым ба? Ақынның атын ұмытып қалдым ба? Ұмытшақ екен қыз. Менде, я негізі, немен Памет дейді ғой. Сонымен сәл проблема болып жүрген сияқты менде. Памет дейді ғой, мен проблема ма? Жоқ, Шахмырза, рұқсат. Міне, ұмыт қалам ше, ұмыт шақтық болып кетті. Бір жылдар мультик бар еді ғой, поисках Дори деген ше. Бір жүреді балық, бір айланатын ұмытып қалады бағана. Не болған? Тура сол сияқты. Жоқ, негізі былай ғой қазір. Тақпақ. Жоқ, оны. Ән, тақпақ жаттау дегеннен бөлек. Қазір өлең мен әннің де парқын білмейді ғой. Мысалы, өлең айтып берші дейді. Ал өлең айтылмайды, өлең оқылады. Өлең айтып берші. Ән айтылады деп. Ән мен өлеңнің парқы ән, мелодия, музыка, өлең, текст. Екеуі қосылғанда ән болып туады. Бір жарық жұлдыз. О, Олжас, есіңде сақта. Өлең айтам деп сен айтасың. Оны білемін енді. Білесің ба? Ән айтам деп айтамын. Ән айтам деп айтасың ба? Дұрыс, мен көрдім бе, ән айтам. Маған қызық та осы жерде жақсы сөйлейді, жақсы поэзия айтады да, бірақ өмірде мүлдем тұйық. Поэзияны айтпайды, оқиды поэзияны. Аха, сосын өмірде Өмірде мүлдем тұйық, иә. Мүлдем ашылып сөйлесе алмадық сөзің шыны керек. Дұрыс қой енді, ақынның жүрегі жаңағы терең тұңғиық. Бәлкім иә. Мен де енді түсінбесем де, бәлкім айтса енді сәл түсінуге тырысатын шығармын деймін, оны да айтпады. Жоқ, мұнда айта салсам бола ма мен? Ішім ашып отыр, Жанелге қарап отырып негізі. Жоқ, Жанел, сен бәрін білесің там. Жігітпен қалай сөйлесуді білесің, боянуды білесің, неге именно осындай хотя бы бір 8 жол ма, бір 12 жол бірдене жаттап алып, бір. Ой, может, сенің жасыңа келгенде ақылды болатын шығарм. Саған будущем өзіңе керек болады деп, балаларына не үйретесің, например. Просто обычный нәрсе ғой мұның өзі. Қаз қарап отырмасаң, қарным ашып отыр, жаман ішім ауырып отыр, не саған қарап отыр. Сен қаншадасың? Қаншадасың, Димаш? Жоқ, енді мен 25-темін. 25-ке толғанша менде 6 жыл бар. 6 жылға дейін бір тақпақ жаттайтын шығармын. Мен 15 емес оның бәрі. Просто адам өзінің санасына байланысты, иә? Былай сұраса болады ғой, оны санаға, жаңағы ұятқа тақап тастамаңдаршы. Мысалы қарашы, сен осы жобаға тұрмысқа шығу үшін келіп отырсың. Дұрыс қой, иә? Иә. Жобасы сенің ниетің орындалып, кәдімгі періштенің құлағына шалынып, кәдімгі осы жерде той болды деп елестетейік. Бір жылдың ішінде не болады? Енді жобасы бір екі жылдың ішінде. Бала көтересің, дұрыс қой? Иә. Содан кейін ол бала аман есен, жаңағы керемет, денсаулығы мықты болып бұйырса өмірге келеді, дұрыс қой? Иә. Сол енді баланы тәрбиеден бұрын тұра тұр, әлі тәрбиеге көшкен жоқпын. Бала өмірге келді. Іңгәләп жаңағы ұйқысы келмей бүйтіп кәдімгі анасыңыз дейді ғой енді иә yeah. Анасыңыз дейді кәдімгі тыпыршықтап жылап ұйықтамай жатыр сол кезде аналар баласын не істейді әлдилейді иә yeah? Әлдилеу деген не ол бес ну былай ма мысалы қара мынау менің балам мына хәлей менің балам мен оны әлдилеуім керек иә yeah? Қолыма алдым жылама жылама айғайлама дедім мен саған айғайлама бұл әлдилеу емес иә әлдилеу деген қалай көрсетші мені қалай жоқ жұбатып қалай
Жубач? Айтайын ба? Халейді жубат. Әлди, әлди. Жоқ, күлет нәрсеміз қой, оның негізі айналдырған бір бесік жырын да өлмейді оның ақыры. Кетші, білемін кім айтса, білмейсің деп. Мен айтып отырсың, қазір ойнап отырсың ғой сен кәдімгідей. Мен жасымда айтып отырмын, мен 25-ке келдім, мен осы уақытта мен оқып, диплом алып, жұмыс істеп, бәрін жасап үлгердім де жандел. Қазір сен байға тиіп, қазір 19 жасыңнан ертең не үйренесің, не білім аласың жалпы? Онлайн білім аласың, пайымдама. Сонымен Халейді әлдилей. Кеттік. Бесік жырын айтып берейін ба? Айтып бер, осы бесік жыры да өлең есте жоқ. Кеттік. Күлмеңдерші бірақ. Күлмейміз. Кім күледі сразу? Екі қоям. Ваша мырза. Бала болса бір жөн екен Халейді. Жоқ, Халейді әлі жеңіл. Қоя салғанын десе бала жылап жатыр деймін. Жоқ, Шах мырза, бір бала болса бір жөн екен әлі дейді. Халейді әлі дей алмаймын ғой. Онда Мейірбек әлі дейді. Не дейін енді, білмеймін енді. Халей енді бала деп елестетсін. Жоқ, әлі дей жетпей ма негізінде? Жоқ, жетпейді. Әлі дей деймін де, жылама жылау тоқтатады. Жетпейді. Әбебі, әбебі десең де жетеді ғой. Шах мырза, мен әлі дей аламын. Менің көрсетші енді, онда сөзбен немене айтасыңдар, көрсете ғой. Әлі дей. А, жоқ, білмеймін. Әлі дей ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. Жылама бөпем, жылама. Жүлік шағып берейін. Бастамасы бар, жарайсың. Жоқ, негізі жаңыл жаман емес. Негізі бар ғой. Бұл тіл деген, сіздер ойламайсыздар, е? Ана тілі деп неге аталады? Кішкентай кезден, анаң әлдилеген кезде сол тілмен кәдімгі сені ұйықтатса, еркелетсе. Содан кейін мысалы қарашы, бала кішкене өсті. Айтады, ана маған ертегі айтып берші дейді. Мақта қызды білемін. Кеттік, ана маған ертегі айтып берші дейді. Не деп бастайсың? Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бөртеде, қырғауыл. Қырғауыл, аха. Қырғауыл жүні қызыл екен, құйрық жүні, ой. Аха. Мен баламын, мен тыңдап отырмын. Аха, мама, аха. Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бөртеде. Жақ мырза, мен мүнжерде бірін айтып жүрсем бола ма? Болады. Мен де жәнеліге үміткер болып келдім, және де қазір мүнжерде мен байқауымша таңыз тоқтайды. Жанелдің ондай жаңағы өлең, поэзия дегенге ондай қатты қызығушылығы жоқ сияқты негізінде. Және де келесі келетін үміткерлерге айтқым келеді, қыздың тек келбетіне, келбетіне қарамай, жалпы ақыл ой санасына қарап келсе екен деймін. Негізі мынандай не бар ғой, теория бар ғой негізі. Жаңағы өзіңе жар таңдама, балаңа ана таңда дейді. Өйткені баланың ақыл ой, ойлау қабілеті, интеллекті негізі анасынан дарыйды дейді ғой негізі. Жігіттің жақсысын ағашынан деп бекер айтпайсың сол себепті. Бұған қалай қарайсың? Иә, мен негізі осының алдында әңгімеге тоқтала кетейін, ә? Әңгіме айтылмады деген дүние. Негізі, негізі керемет сөз бар, ғашықтар бар, әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме дейді. Иә, дәл солай, дәл солай. Біз мен бұяққа танысу үшін таныстықта болғаннан кейін, бәлкім біздің шынымен интеллектіміз болмаса, сондай қызығушылықтарымыз дәл келмеген шығар. Мен баста да айттым, қызды қызықтыра алмасам, ол менің ғанам, қыз тоже қызықпаса ол менің кінәм деп. Өйткені мен бұған үміткер болып келіп тұрғаннан кейін де оған бола ешкім кінәламайды. Және оған бола дұрыс айтады. Қазір мен жарнамаға үзіліс берейін. Өйткені жұбайлар бар әңгімесі таусылған, махаббат таусылмайтын әңгіме деп дұрыс айтады. Бірақ деген әңгіме басталмаса не дейміз оны? Жарнама алыстырамыз. Ортада Жанель мен Али отыр. Екі кездесу жасадық деді, бірақ ортақ қызығушылықтарымызды өкінішке орай таба алмадық деп айтып отыр. Али, жалғастырсаңыз болады. Сөйтіп келдіңдер, отырдыңдар, іштеңе айтылып үлескен жоқсыңдар ма? Иә, әңгімелер айтылды негізі. Қандай мысалы, маған дүние алдындағы бағдарлама, мен Нұрсұлтан деген жігіт бет. Алдындағы неде? Иә, отырып маған Жанель ұнайды. Иә, маған мен егер сол жерде енді Жанельдің мен үміткер бола тұра, сар жігіттер бой өзін саржектер ұнайды дегені, мысалы маған өзіме, өзімнің бейігімде, өзімнің санамда, өзімнің ойлау дүниемде маған жақпады. Ол ақын жігіт болмаса, поэзия сүйетін жігіт, қаратор жігіт ұнайды деп айтқан жоқ ол. Сол секілді, мен де негізі қаншама адам көріп отыр. Өзім елімде, өзім сыр елімде, сондықтан маған да ондай дүниелер негізі ұнамайды. Кімге де болсын ұнамайды. Сіз мысалы кім болсын, үміткер болып келіп тұрсын, басқа дүниені сипаттаған,
бәріне жақпайды шығар деп ойлаймын. Неге үйтіп айтты екен, сұрадың ба? Сон сұрау нәтижесінде бізде кездесулер бола алмай қалды. А, солай ма? Айтсам бола ма? Мен жалпы оны сен келгеннен кейін ғана емес, сен келмей тұрып та айтқан болатынмын. Былай қатты өзің мән бермеген, бәлкім өзіңнен көресің. Я, мен оған кінәлеп отқан жоқпын ешкімді. Бірақ қалай мән бермеді Жанелжан? Енді біз де таң қалдық қой мысалы, ұзын бойлы сары жігіттер маған ұнайды деген кезде біз бәріміз таң қалдық. Мен бірақ ол жер мына аяқта отырғанда бірінші рет айтқан жоқпын ғой оны. Білем, бірақ қараш, ұзын бойлы сары жігіт жүрегіңе таласты ма? Таласты. Қайда біздің SMM-шік? Жүгіріп жүр ме? Кетіп қапты ғой, бір ұзын бойлы сары жігіт жүгіріп жүретін мына жерде. Видео түсіріп. Былай ғой Шақ Мырза. Сол жігітке шанс болған жоқ. Мына жерде ұзын бойлы сары жігіт басқа жоқ қой деймін. Айсажан, Айсажанды қалай сипаттаса болады? Ұзын бойлы сары жігіт деген сипаттамаға келе ме мына жігіт? Келмейді. Мен қазір өткен шақты еске алып отқан жоқпын. Бірақ енді Жанелдің осы жобадағы мысалы тарихын зерттейтін болсақ, ұзын бойлы сары жігіттер келмеді емес, келді. Ары кетсе бір кездесуден арысқан жоқ. Яғни әрең-пәрең қиналып кәдімгі үш деп құтылды ғой әйтеуір. Бірақ негізі қара торы, жаңағы орта бойлы жігіттерде бір мүмкіншіліктер болды, оны да көрдік. Дей келе сенің айтқаныңмен жасаған әрекеттеріңде сәйкестік болмағандықтан бәлкім жігіт енді шын мәнінде бұл қыздың талғамы осындай деп келіп те тұрған шығар. Иә, былай ғой, махаббат деген негізі бір қиын формула емес қой. Ол бір үлкен, бір кішкентай нәзік дүние. Махаббат бір адамның талпынысы емес, немесе үш адамның арпалысы емес. Шақаным шайтқанда екі адамның сана биігінде жолығу ғой. Сондықтан бәлкім иә, менің әлемім бөлек шығар. Оны мен келесіп, мен бұға бияққа келмеймін, білмеймін ғой. Кез келген адамды таныстық барысында танисың. Мен бүйтіп тұрып, әрқайсыңызға сенің бірдеңең-бірдеңе деп айта алмаймын. Ол бейлі сыртқа сөйтіп таныта берсін, бәлкім оның іштен дүниесі басқа шығар деген ниетпен мен келдім, таныстық. Мен де таныстық барысында сондай нәрселерді байқадым деген дүние ғой. Бірақ та сізде екі ақ қана таныстық, қандай махаббат жайлы айтып жатсыз? Махаббат деген жоқ қой. Махаббат деген жоқ қой ешқандай. Әли, сонда сен Жанелдің санасы ақыл... Сөздің парқын түсінбейтін адамдардың көптігіне таңғалып отырмын да негізі. Өте керемет айттыңыз. Жалпы осындай қазақ тілін өте әдемі әсерлі сөйлейтін адамдарға негізі мен тамсанамда өте қатты бір қызығамшы. Нәзік түсінбей отырсаңдар ол сендердің кінәлерің. Жоқ, түсініп отқан жоқ емес. Махаббатта емес, просто отыр бағанадан бері сен IQ-ын түзу дұрыс емес, сен анау дұрыс емес. Кейбір жігіттер... Деген жоқ. Жоқ, дұрыс білдіріп отыр ғой. Мен әлі ешкімге дұрыс емес деген дүние айттым. Тура айтпаса да соған примерно келтіріп отыр ғой. Біз онымен сөйлесе алмадық, сырласа алмадық деп. Олжас айтты артыңда отыр ғой. Шақ Мырза, санасы түзу, санасы не деп айттың сонда? Мені тыңдаңыздар. Сана биігінде тоқысу деген Жанелдің санасы басқа, менің санам басқа болды. Оның санасы төмен, мен санасы төмен емес. Екеуміздің санамыз екі түрлі. Оның төмен, менікі төмен деп тұрған жоқпын. Тоқыспау былай келгенде. Бағанадан бері просто кешегі эфирде де Жанелді түсіріп жатты, сымында Олжас та отырып түсіріп жатты. Сосын сен келесің де санасы төмен, бір деңгейде дейсің де, бірақ та уже халыққа көрініп тұр ғой. Жанелдің санасы түсіріп жатқандай көрініп тұр маған. Кім қалай түсірді, айтып берші. Өнбейтін істі өспейтін адамдар даулайды негізі. Мен бұл таныстық Жанел екеумізге ғана тиесілі. Оған сіздің уақытыңызда, бақытыңызда, ешқандай уысыңыздан уақыт зая кетіп қалған жоқ. Бұл менің осындағы дүние Жанел екеуміздің. Қатысы болып отырған соң мен өз пікірімді айтып жатырмын. Мен оған, маған солай көрініп тұр. Егер де осы әлемде сендер секілді миды жейтін адамдар көп болса, білмеймін осы жерде. А қалай жейді миды? Жоқ, мында психологический давление болып жатыр ғой қыз жаққа. Сен анандайсың, мынандайсың дегенде. Қандай деді, айтшы. Анандайсың, мынандайсың деген қандай сөз айтты? Жоқ, бетке айтпаса да көрініп тұр ғой. Қалай енді, қалай көрініп тұр? Жоқ, Шақ Мырза жаңа сана деп солай айтып отыр, өлең жолдары деп. Мен ойымша оған байланысты мен сияқты. Негізі, брат, сен өзің Жанелді қаратамағаннан кейін ондай әңгіме айтуға. Бәлкім сондай. Бәлкім солай. Мысалы, мен мынандай сұрақ қояйыншы, қараш, енді қызға кім сөз салмайды, қымызды кім ішпейді дейді, иә? Бір сұлу қызға екі емес он шақты жігіттің таласып қалу ықтималдығы әбден жоғары. Дұрыс қой, иә? Енді сенің жаңағы көзіңнің жауында алған қыз басқаның да көзіне көрінуі мүмкін. Ол енді бір табиғи дүние. Ойбай, сен сұлу болғандықтан саған басқа жігіттің көзі түсіпті деп қызға ренжу, ол да бір дұрыс жол емес менің ойымша. Енді бір ұзын бойлы сары жігітке ұнапты бұл қыз. Шақ Мырза, сен барсың танысып жүрген. Ол да айтады, мен де танысам дейді. Енді бұны қалай шешуге болады? Былай ғой, мұнда келген, мен мұнда бір
3 адам мен болмаса 2 адам мен бір таласуға келгенім жоқ. Мен мұнда танысуға және де оның ішінде оны кез келген адам түсінет, болмаса кез келген адам ішіндегі бір сұмырай біледі ғой. Күтсең күт деген дүниенің артында үлкен дүние жатыр. Оны бәріміз біліп отырып, мен де түсінемін оны. Кез келген нәрсе түсінеді. Оны бәрі қалай апарсаң да, қалай дүние мысалы мен әлеуметтік жел чатында да байқайсың ғой мысалы. Әңгіменің жараспауы мен әңгіме айта алмаймын деген дүние емес, және де әңгіме айта алмайды деген дүние емес. Ортада связка жоқ, ниет жоқ әңгіме айту. Бәлкім. Сол жаңағы ниет жоқ, связка жоқ деп жатыр ғой. Негізі мен бір қазір ойланып отырмын да жаңағы кемеңгермен де таныстық болған кезде тоже осылай тоқтады. Жаңағы Айсажанмен таныстықтан кезде де Айсажан тоже оқы деді. Енді наяқта мына жігітте тоже сондай әңгімелерді айтып отырды да, ойлау қабілеті деген сияқты. Мүмкін Жанел кінәрат сенен шығар. Соны ойланып көрдің бе? Бәлкім менен шығар, иә. Шақ мырза, ойымды айта кетсем бола ма? Не, таяқтың екі ұшы болады демекші, тек қана бір адамнан ғана кінә болмайды, екі жақтан да кінә болады деп ойлаймын. Осы таныстықтардың арасында енді не тиіп жатсың жалпы? Иә, кінә деп теорияға кетіп қоймақшы, мысалы жігіт айтып отыр. Мысалы, менің бір үміткерім бар еді, поэзия әлеміне үңілген. Сол жігітке қазір кәдімгі дұрыстап танысып, кәдімгі бір үкімін шығармай жатып, мен ештеңе дей алмаймын деген сияқты сөздерді айтады деп күткен екен жігіт. Неге ондай сөздерді айтпадың? Және сенің айтқан сөздерің қате деп тұрған жоқпын. Тек қана сенің айтудағы, сол сөздерді айтудағы мағыналар қандай болды? Соны түсіндім. Жалпы Шақ мырза, мен ол кезде айтқан сөздерім менің ойымша қате болған сияқты. Себебі ол кезде менің үміткерім бола тұра, мен оған күт дедім. Бірақ күт деген өзінде мен оған ешқандай да жаңағы не берген жоқ, кепілдік берген жоқпын. Мен бәлкім Алимен айттым. Алимен бәлкім бәрі жақсы болып, бізде мына жақта той болып, үйлен кетеміз бәлкім деген сияқты әңгімелерде болған болады. Сөздеріңмен негізі, Али қош келдің. Әлиге сыйластық танытпадың да, мысалы, үміткерің бола тұра, кезегін күтсін, менің типажымдағы жігіт деп айттың, иә, ол жігіттің көңіліне тиді. Және де енді нәзік, сен Алидің сөзін бұрмалап, неге Жанел түсіріп жатсың деп жатсың ғой, бірақ та Али бұл жерде Жанелді түсіріп жатқан жоқ, жай ғана өмірге деген көзқарастары сай келмейді деп айтты. Және де Жанел, саған бір кеңесім бар да, жалпы сені енді бір отбасымыз бір болайық деген сияқты, бірақ та Али саған күшті мүмкіндік етті рухани жаңғыру жағынан, кішкене қалай айтсам екен енді, ақыл жинау деп айтайын ба, өйткені сен білемін андай таңдайтын жігіттерің ақымақ демей ақ қой, бірақ та Али саған керемет мүмкіндік еді рухани жаңғыруға деп айтайын. Таяздау дейсің ғой, иә. Так, стоп, тұра тұрыңыздар, мына жерде сыйлық та келіпті, сыйлықпен бірге Медина да келіпті. Барлығымыз орнымыздан тік тұрайық, мына жерде Басекен келді. Медина ханым, рахмет. Рахмет келгеніңізге көп-көп. Кешіріңіз, біз анандай бір осы бағдарлама жасайтын едік, осы сағат 12-де кішкене уақытыңызды бөліп не. Егер сіздің ұйқы графигіңізге келмесе, онда құрметті көрермен кішкене шегерейік пе? Негізі қаншаға қояйық бағдарламаны? Барлығы жақсы ма? Ұйқыңыз қанды ма, Медина? Болды ма енді? Жоқ, просто кеше. Егер ұйқыңыз қалмаса, мына жаққа төсек орын жасап қоюға дайынбыз. Жоқ, қанды ұйқым. А, қанды ма? Рахмет, рахмет. Енді қаншаға қояйық ертеңгі эфирді? Бірге, екіге? Жоқ, жоқ. Шақ мырза, кешім сұраймын, кеш келгеніме, просто түнде кеше бір кеш ұйықтадыңыз ба? Ау? Кеш ұйықтадыңыз ба түнде? Кеш ұйықтағанда емес, кеше бір түнде шаруалар шығып қалды, и соған таңертең дұрыс болмай қалды. Ол шаруалар неге түнде ғана шығады осы Мединада? Досы сұрақ қойып отыр ғой, Шақ мырза. Қазақтың қызындағы түнде қандай мәселелер туындауы мүмкін дейді. Көшіп жатқам ғой, сол таңға дейін жинап киімдерімді көшіргенше сондай уақыт болып кетті. Мәссаған, 28 сағат көшіпті. Жарайды енді, не болса да оны кейінірек талқылаймыз. Мына жерде кім сұрап жатыр ғой енді, Олжас, қандай мәселені түйдің, қандай ой түйдің деп. Мына жерде сыйлық келіп тұр саған. Саған келіп тұр сыйлық. Мынандай сыйлықтар келсе қорқатын болдық па, Шақ мырза? Жоқ, анандай қорқынышты сыйлық емес. Бұл жерде бәрі анық, ашық айтылған. Мына Инстаграм аккаунтты білесің ғой? Иә. Иә, яғни сол Нұрсұлтанның аккаунты, Нұрсұлтаннан саған келген сыйлық. Ішін ашып қарасаң да болады, ана жерде ақ орамал, ойбай, қорқынышты бірдемелер жоқ. Бірақ қызық. Бұл VIP карта. VIP карта? Жоқ, нормальный нәрсе бермей ма берген екен? Жоқ, жанелдеймін да. Жоқ, мен айтамын да, нашел, че подарить, бөпере. Вообще, не сыйлық мынау, өзі кіп кішкентай болып ап. Вообще, мына жақта біз басқа нәрсе айтып отырмыз, мысалы поэзия жайлы, ал мынау бөпе мына жақтан келіп ап, какой-то бір клубқа
Ты серьезно, Нурсултан? Ты серьезно? Успокойся уже. Кызык эмес, не в тему. Бирок сондой жигиттердин дагы жүрүп турган кези го, азыр өздөрүнөн көрүндөр. Кабыл айтым го. Ал Жанел, жалпы осы сыйлык кабылдап отсуң го, э? Үмүткерге деген сыйластыгың кайда сонда? Жок, кабылдады мы, жок па, өлү сурап алайык та, кабылдадың ба? Бул саган кажетти сыйлык па? О, жаксы болду осы сыйлыктын бар экендигине дейбиз бе? Bir жагынан кан Жанел айтса, я эки жигит жүрөгүмө таласып жатыр, таласын десе де эчтеңе дей алмайбыз го. Бирок ал таласууга али шыдайм жана менин оюмча ошол жерден таныстык токтойтун сыяктуу болуп көрүнүп тур. Жок алде күрөш нагыз басталама жарнамадан кийин. Ортада Жанел мен Али отур, жарнамага дейин Жанелге Нурсултандын тарапынан сыйлык келген болатын түнгү клубга VIP карта. Өтө Жанел сыйлык сыяктуу эмес. Я, бир түрлү сыйлык Жанел кабылдайды ма деген сурак, сонун катар Шахмырза жарнама барысында Жанел көзүнө жаш алып жылап отур. Мени эч ким түшүнбөйдү. Ортага чыксам бирден энди жабылып барлыгы пикирин айтады, түшүрүүгө тырысат деп кызыбыз жылап отур. Жанел жан бул жанагы элдин айтканы эмес го эмес эле. Энди дурус кой. Караш мисалы казакта сөздү өтө катты кадырлаган жана эки ауыз сөз менен күчтүү бир дүйнөлөрдү сыйпаттап бере алган. Караш мынандай сөз бар. Ит не жесе сону кусат дейт. Энди мисалы мына жерге Али келди. Энди жийтини поэзия. Айтып отурганда поэзия. Осы Энди өткөн жолу узун бойлуу сары жигит саган сөз салды. Ол да энди төңүрөгү сол кызыгуучулугу түнгү клубтар менен жанагы түнгү өмүргө байланыштуу. Ол да энди сону кусуп отур саган. Ол неге сени нетип жатыр, жылатып жатыр? Бирок мен оган эч кандай да жообун берген жок болатынмын го. Ол саган али жооп деп айтып откан жок го. Жүрөгүңдү жаулау операциясын алгачкы кадамы жанагы түнгү клубга VIP шакырту деген сыякты деп кабылдаган. Жалпы я бул сыйлыкка байланыштуу болса кабылдайм, бирок ол мен өзүм барат деген сөз эмес, балким мен бирөөгө беретин чыгармын. Энди сенин сыйлыгың өзүң. Я мен сыйлыгым өзүм билем кимге берсем де, калай колдонсам да, колдонбаймы өзүм билем. Жок, негизи Нурсултан солай ойлаган чыгар. Жобасы сол кызыгуучулугу түнгү клубтун касында жүргөн кыз чыгар жана элди. Энди барасың ба? Энди өзүнүн я бармайм эмес, барам, муну жасырмаймын. Жалпы ким бармай атыр дейди о, мынакта отургандардын баарлыгы барады. Бирок маселе ода эмес, эгер мен жайында солай ойласа, ойлай берсин. Жалпы энди түнгү клубка осындай сыйлык жибергенден кийин билмеймин. Шахмырза айтты. Жанеле карындасыма бир пикиримди айта кетсем болот ма? Жалпы Жанеле энди сени баарлыгыбыз жакшы көрөбүз үчүн өзүм карындасындай кабылдайын да жана де сен бул сыйлыкты кабылдай тура өзүңдүн бир андай арзандыгыңды көрсөтүп алдым деп ойлобойсуң ба? Шын мен мисалы саган руханий жаңырууга өтө керемет мүмкүндүк келди. Али деген жигит саган келди руханий жаңыруу ретинде, бирок да сенин таңдайтының всегда андай клубка баратын жигит, ишип шегетин жигиттерди неге жалпы неге сенин таңдауың ар кашан сондай жигиттерге түшөдү? Сен жок акылды мээрек, мен де акылымды кичине айта салайын я. Бул жерде неге бул жигитти тандамай атыр? Энди көздөрүбүз ашайыкчы кыздар. Кимге казыр поэзия окуйтун жигит керек жалпы? Жок, жок, поэзия окуйтун адам эмес. Жок, четтен карасам булай энди брат ренжиме, конечно, менин оюм эмес, кыздардын, менин кыздардын оюнча энди скучно брат. Мен де мына жерде отуруп пысып кетип да. Я, мен не скучно уже тыңдап айгиме кыздын санасына, акымактыгына деп билмейм кашандан бери Шакмырза. Биздин акылдыбыз, биздин IQ-убуз поэзия менен сарапталган болду. Сана, брат кетип. Аз брат, до конца айта салайын я, ренжимесеңдер. Бирок менин оюмча брат, поэзияны поэзия айтатын жерде айтуу керек да. Бул жерде кыз менен таанысып, өзүңдү олай кемсинтип, өзүңдү көрсөтүүгө тырышпай брат. Бул жерде ал тек гана поэзия окуп отурган жок кой. Сен сөзүн тыңдап отсуң ба? Кандай маанилуу, адемий сөздөр айтып жатырсың? Баарыбыз түшүндүк кой энди. Человек хочет себя показать. Мен айта кетейин. Мен айта кетейин. Бул жерде поэзия сурагандыктан окуп берди го бул бала. Сосын негизи айтайын. Жана Жанел сен айттың го, бой узун сары балдар унайт деп. Негизи ондай нерсе карамасаң, акылына карасаң, саусагыңды тисеп калмайсың. Жанагыдай өзүнүн сары бою узун сондай кипти адамдар керек десең, конечно, осындай подарка келет саган. Я Самбат, жана де сол жагынан энди мынакы кийинки кезде талаптарды айтабыз го. Бирок да мен де билмейм, энди может жаш болгондон кийин сондай талаптар койгон чыгармын, бирок менин оюмча сулуу сулуу эмес, сүйгөн сулуу дейди го. Сол себептен эгер адам былай адам менен кызыкты болуп, адамды өзүңө карай тарта алатын болсоң, адам жакшы көрө алатын болсоң, сол солай дұрыс сияқты. Сол себепті мен айтқым келеді ау, өйтіп маған бой ұзын, сары жігіт, қара жігіт деп өйтіп бөлмеймін. Менімен бірге мен қызығушылығымды арттыратын, менімен бірге болашақта дамып,
бирге энди эл көрүп, жер көрүп, болочокто отбасы болуп жакшы дамууга. Жанел жан сол сурак коюлуп отур го, кызыгуучулугун кандай сенин? Иә, кайсы кызыгырак саган? Сол го кызыгы. Бул жерде дурус бир жооп жок го негиз. Иә. Кайсы кызыгырак? Али, бул жерде энди караш, кыздын өзү өткөн жолго жообуна ыңгайсызданып аткан сыякты. Бир жагынан айтат, бас тартын десем, бас та тарткым келмейт, өткөнү мен оган бир кепилдик берген жокпун, ойбой, өлүлгөнчө сен касында болом деген жокпун. Айттым, үмүткерим бар, таңсым жалгашат. Той мен аякталуу мүмкүн, аякталмаса кезекке тур дедим. А жалпы сырт келбетинин талгамы боюнча боюзун сары жигиттер, я менин талгамдан чыгат деди тек гана. Бул сенин тарапынан ошол жерден аңгимени токтотуп тастоо керек деген өкүмгө неге алып келди? Жок, булай го. Мен onu bir Nursultan bağana boyu sar jigit night degen dünyaga takalıp qalgan joqpun. Oğan bula toqtalıp qalgan joqpun. Şine kerek ol men aytıp turım tanıstıktın barısında şinmen bey sezildi. Sonday dünyalar. Ekemizdin şinmen WhatsApp äleumettik jelde de şinmen ekemiz kezestik iki ret. Ekeünde de şamal ängimelestik. Belkim men qızıqtıra almadım özüm ängimelerim. Jaraspad ängime. Jaraspad ängimemiz. Sonday dünyalardın neticesinde osınday осындай ойлар туындады. А бағана айс бауырым айта кетейін, енді осында поэзия деп отыр ғой. Бауырым, негізі мынандай тәмсіл бар. Жәннатта да, жұмақта да поэзия тілімен сөйлейді дейді та. Поэзия тілі ол рухани азық қой. Ал сен айтып отырсың, мына жерде поэзия сөйлеуге болмайды деп, мына жерде сонда қандай сөзбен сөйлеу керек, қандай тілде? Мына жер тек арзан сөздің ортасы ма сонда? Енді айтып отыр ғой, неге бағана Жанел айтты ғой, иә, арзан бұл жерде бәріміз арзан. Сонда бұл жерде не нелер айтып керек? Айсын тыңдағыш, иә, сен тыңдады ғой. Енді мен арзан адам ғой, тыңдалмаймын ғой мен. Иә, бұл жерде қандай дүниелер айтылу керек? Арзан дүниелер ме, басқа дүниелер ме? Поэзия сенің алдыңда да, артыңда да саған дейінде, сенен кейінде поэзия тілімен сөйлейді бәрі. Күшті айтты, брат. Вау, күшті айтты негізінде просто бағана Жанел кіргенде айтты ғой, брат. Неге сен мына жерге шыққанда ғана әдемі сөйлейсің? Неге біз жеке қалғанда сен даже сөйлесуге тырыспадың деп? Бағана Жанел сөз солай шықты ғой. Сол үшін мен айтып жатырмын, сен мына жерде отырып поэзия, әндер, өлеңдерді айтып өзіңді көрсетіп жатырсың, өзіңнің ақылдығын қызды кемсітіп. Білеміз жігіттерде сондай бар. Нұрсұлтанда карта жіберіп, сенде брат қолдарын жете алмаған қызды төмендеу қажет емес, жігітше. Бұл жерде отырғанда оны ұғатын адамдар бар. Еще один у меня такой вопрос. Подожди, неге біз тек қана Жанел ортаға шыққанда ақыл туралы әңгіме айтамыз? Неге бота шықпағаннан кейін Дилбар, Күміс әйелі барлықтарың ақылдысың ба нереально? Неге барлықтарың мына жерде тупоймыз, на топ пошло, бәріміз бір санамыз, бір төмендейміз, арзан бәріміз на одном уровне. Қалай өсеміз? Өспейміз Шахмырза, білмеймін. Өсуге ниетте жоқ, үмітте жоқ дейсің. Жоқ, енді адамдар адамгершілік, когда показывает, значит, тут бір адамға жабылмай кішкене, 50-де 50 болғанда уже кішкене өсу тырысымыз болады. Қалай болады? Негізі мен Жанел ғана ортаға шығады. Кезекпен. Иә, Жанелмен неге әңгімең жараспайды деп отыр ғой. Енді сен бүйтіп қарашы, значит, мен Жанелмен әңгіме айтып отырмын ба жеке? Жоқ, брат. Ал мен дәл қазір Жанелмен жеке әңгімелестірсе, мені дәл қазір қарап мен тыңдасам. Мен жоқпын, брат. Мен тыңда. Жанелмен жеке сөйлестірсе мені, бәлкім дәл осы чаттағыдай жекедегідей әңгімес қалармыз. Сен маған сұрақ қойып отырсың. Бауырым сұрақ қойып отыр, мен солардың ішіндегі мені сұрақ қойып отыр. Барлықтары қазір Жанелді ақымақсыз, IQ-сы 0 деп төмен жатыр да, и сен соны дәлелдеп, еще больше давить етіп жатырсың. Неге вот 19 жастағы сол жақтан жабыламыз шақымызда, соны түсінбеймін ше, или барлықтарының IQ ең жоғары бір ақышник сал ма? Енді солардың болып жатқанына бәріне мен себепшімін деп ойламайсың ба негізі? Мен емес, барлықтарымыз, сендер, біздер. Ақымақ екені рас, енді жас қой, жас кезінде барлығы ақымақ болады. Жоқ, мен ол айтқан сөзіне қосыламын, иә, мүмкін мына жерде біраз адамдар қыздар Жанеля сияқты, бірақ соның ақымақтығын пайдаландың ғой сен. Енді содан кейін де егер Жанеля де жас емес, ақыл тоқтатқан біраз жасқа келген кезде сені таңдамайтындай еді. Қазір Жанеля айтамын да, енді осындай болғаннан кейін енді басын қатып отырмай, екі жігітті қайсын таңдарын білмей. Ол таңдап жатқанда жоқ қой, бұл жерде Жанелмен неге давить етіп жатырсың? Өйткені ақкөңіл ол сенден сөзіне мән бермейді, жылап қалады болды. Басқа қыз бота болсыншы, мына жерде қасқыр жеп ұстайды барлықтарын, или сен болшы, барлықтарымен төбелесіп жеп ұстайды сендер. Олай қайсын таңдаймын деп өйтіп отырған жоқпын. Жалпы енді тырысып, егер де күресем десе, жалпы мына жақта Мариям отырды ғой, мен үшін жігіттер күресе күрессін деген сияқты. Неге Мариямға болады, маған болмайды деген сұрақта. И менің қай жерім кем? Мен өзім жігіт үшін таласып, күресіп жатсам бір жөн екен. Мен бәлкім кезінде жігіт үшін талассам, таласып күрессем күрескен шығармын, бірақ қазіргі таңда мен үшін күрессе күрессін деп мен айтамын. Иә, расында айтады, бұл жерде расында кім рухани баймыз, қатысушылар қайсымыз рухани баймыз? Мысалы Али расында да рухани бай, өте мәдениетті жігіт деп ойлаймын, және әрбір сөзі өте саптаулы, және осындай әңгімелерді айтқан осы алаңда дұрыс деп ойлаймын. Және Жанел, саған айтатын, қазіргі таңда сенде екі бір таңдау болып тұр, біреуі Али, екінші Нұрсұлтан, өзіңе байланысты деп ойлаймын. Бәлкім мен екеуін де таңдамайтын шығармын. Мүмкін. Райымбек жан,
bu yerde sorağın özünün farkı dürüst emes deyip oylamaysın ba? Kaysımız mına yerde ruhani bayımız degeninin ornına halkım nege biz ruhani kedeyimiz deyip nege soramaysınlar? Yani kaysın mına yerde ruhani bay? Bärimiz şirip sasıp pısıp otura berek degeninin ornına ey nege biz mınanday derejege tüsüp kettik kişkene de aytı oyanayık, oturayık, ösek, öneyik, birdeme bolayık. Бар екен ғой жолдар деп неге ойламайсың? Шақ мырза, бірақ та қазіргі кезде қазды қандай состояниеде болсам да, бірақ Алиге қарап өзім шын өзім ішімнен ұялып тұрмын. Өйткені әрбір қазақ баласында осындай тіл байлық болған кезде біз басқа именно білім жағынан мемлекеттер арасында басқа деңгейде боламыз деп ойлаймын өзімше. Және сен осы айтып отқан барлығы дұрыс. Бірақ мен бияқта бір айтқым келіп тұрғаным, мысалы қазіргі кезде бәріміз Жанелге именно рухани жағынан бір жинауды үйретіп отық қой, рухани жағынан жинал деп. Біріншіден Жанель жан жағында жігіттерін жинай алмай отыр, ол біріншіденші. И қазіргі кезде сен бауырым не айтатын едің, мысалға қысқа киетін, кеудесі ашық жүретін шошақай қыздарға өзің қандай ой айтатын едің, қандай мысал айтатын едің? Мысалы 5 тонна жағып алады, клубқа барады, постоянно өзін жеңілтек қылып көрсетеді, не айтатын едің соған? Иә, негізі сұрағың орынды. Әсен тыңда жаны. Ұзын кигеннің бәрі иманды емес, қысқа кигеннің бәрі. Сондай сөз бар ғой, ой бар. Бірақ не тұрған менде, ол сен енді жар ретінде, басқа ретінде, болашақ балаларың анасы ретінде, әрине, бір ойбай бәрі жалықпаған, өзінің негізі адамның санасына сала отырып, көресің, бірақ ол нәрсе ойыңнан шықпайтын болса, сенің талғамыңдағы дүниелер болмайтын болса, әрине сенің еркіндік өзіңде бәрі бас тартуыңа болады. Мысалы, андай сөз бар. Беттің қызылын кетпестей көрме, жігіттік шақты өтпестей көрме, кәрілікті жетпестей көрме дейді. Бұл жігіттік шақтағы бәлкім таныстықтар, жігіттік шақтағы мүмкіндіктер осындай қызбен танысып көруге, осындай ортаға шығып. Сондай дүниелер, мен бағана айтып отыр ғой, Жанелян неге түсіресің, мен Жанелян ешқашан түсірген жоқпын. Мен айтып тұрмын, бұл жерде Жанеляны қызықтыра алмаған біріншіден мен. Оны ең бірінші эфирде де мен өзіме ойшыта айтып кеттім. Өз өзіме мен серт осындай Жанелян қызықтырсам да, Жанелян маған қызықпаса да өткенім. Мен оған үміткер ретінде келіп тұрмын. Жанеля маған алса шақырбаған жоқ, сен мені кел маған деп. Жоқ, оны бізде байқадық қой, түсіріп. Сен мысалға айсызын өліп тұрып қорғап атсың ғой, мына жақта оны түсірме депші. НАТО пашылап кеткенде Жанель мына жақта өзін өзі түсіріп тастады мысалға, былай айтқан кезде. Қандай тен немен түсіріп тастады? Бағанағы мысалға клубқа оған карточка келді. Ол тұрып лақтырып жіберсе болады оны. Жоқ, ол өзінің қазір арзан бағасын көрсетіп қойды осы жерде. И оның басында ең бірінші болып деңгейін түсірген адам ол сен. Сен оны шіріттің. Мысалға да былай келтіріп берейін, бір апельсинді бүйтіп қойып қоясың, таза апельсин, и шіріген апельсин қойып қоясыңшы, и шіріген апельсин, таза апельсин шіртеді. Сен сөйтіп мына қыз шіріп тастағансың өзің. И сенің арқаңда осындай болып келіп жатыр. Болды, қызды жеңілтек деп жатырсың ғой, ер азамат басымен қызды. Енді сен өзің жеңілтек жігіт болып қалай бастаған? Жеңілтек туралы айтпасқа. Мен бетіме маска кигім келмейді, сол үшін мен как оно есть, мен так айтып отырмын. Шешіліп кетті ғой, мен айтып отырсың. Как оно есть, так. Я, мен сондай состояниедемін. Я, мен ішіп жүрмін, мен оны жасырмаймын. Мен оны прямо айтамын. Неге біреуге болай деген екінші адамға болмайды? Санам деген ондай төмен емес, мысалғашы. Үміткер жанында отыр. Какой-то, ойлаш, клубқа. Ойлаш, клубқа келіп тұрсаң, подарок. Жоқ, сен, мен ойладым, жындыма деп лақтырып жүреді. Мен өзім барам дедім ба? Бірақ сен қалтаңа қойып қойдың. Хочешь тебе подарю, сен как раз нет жүрсің. Беш ақанайға пайдасы болады. От души, рахмет, и вот қараңдар енді рекламадан нан келіп мен алмайсың, мен бүгін клубта алмаймын. Алмаймын мен. Қарашы арқада, и сосын мен мына жерде Жанелді неге қорғап жатырмын деп барлықтарын, наверное, атластырған. Просто адамгершілік фактор болды, барлықтарын жабылса, хотя бір адам қолдаса жақсы болады да. Неге Мариям отырғанда или Анна отырғанда жігіттер оған таласқанда бетке баспаңдар? Өйткені оларға сөздері өтпейді. Олар сендерді сөздермен жеп сайды. Жанел ақ көңіл молчат, иә болады, иә иә деп отыра береді. Білесіңдер соны. Ол адамның түсінігіне қарай. Иә, осыдан кейін сана туралы, рухани жаңғыру туралы вообще сөйлемей ақ қойсын. Жарайды, ақанай ештеңе демейді. Сұрақ қой кетсем болма, ақанай саған. Сонда мен Айсыржанның қасында жүріп, мен де осындай шірік кеттім ба? Мен де шірік болып көріндім ба сенің алды көз алдыңа Айсыржанның қасында жүріп? Енді пока білінбейді ғой, мандаринде бір аптада бір айда шірейді ғой. Сен айрылысқандарың бір апта бір айған жоқ. Так что болашақта көреміз, может сен де шірік кетесің осылай жылап. Көреміз. Бәрі мүмкін ғой, бірақ қараңдаршы, негізі бар ғой, санасына берсін деп айттың ғой жаңа ғана, иә? Қысқа киінген, ұзын киінген, оған бөлмеймін, адамның санасына берсін дедің. Бірақ санасына берсін деген не деген сөз? Санасы қандай болу керек? Сана деген не ол? Мысалы қарашы, Жанелге ешкім ештеңе деген жоқ, бірақ Жанель өзі айтты. Мен мына жерде қарап отырып көргенім, Мәриям екі жігіттің арасында сайыс пен жарыс ұйымдастырды.
оған болған кезде маған неге болмайды деді. Яғни ол үлгі ретінде Мәриямді көрді. Солай ғой? Жоқ, салыстырып атқан жоқпын. Үлгіні атқан жоқпын. Мына қарашы. Шақырса ол өмірде де солай мен үшін осы бір болаққа келіп қана жігіттер таласып атқан жоқ. Ол менің өмір бойы болған нәрсе. И мен үшін ол нормально да. Мен деген өзім таласып жатқан жоқпын. Сен өзің айттың ғой, мына жерде Мәриямға сай сүйім басқа болса, маған неге болмайды деді. Я, осы бір болаққа енді Мәриямға таласқаннан кейін енді таласты ғой, осы жерде Мәриям отырды деген сияқты. Бірақ жоба бойынша енді бір адам ғана болды. Қарашы, жоба бойынша дейсіңдер. Бірақ жоба тек қана Мәриямді ғана емес, талай мысалдарды көрсеткен. Мына жерде Алтынай деген қыз отырған, Әли деген жігіт келген, үш кездесіп той жасап үйленіп кеткен, ешқандай артық ауыз сөз айтпай, кәдімгі қазір кәдімгі білуімше үштен артық балалары бар. Ол да бір мысал ғой. Неге Мәриямді емес сол Алтынайды мысал ретінде қоймасқа? Неге сол мысалы сол танысы үлгісін мысал ретінде алмасқа? Яғни мысалдар көп қой, тарыдай шашылып атқан. Неге Мәриямға түсті сенің? Оларды көрген жоқпын. Мен просто осы жерде көргенімді осы 7-ші маусымда болып жатқан көз алдымда болған нәрсенің мәселесі. Сен тек қана 7-ші маусым төңірегінде. Мына жерде енді 7-ші маусым болса, Камила деген жүргізуші болды ғой. Иә. Оның да үлгісін жаман емес қой негізі. Иә, өзі. Білмеймін енді көз алдымда былай Мәриям отырған кім? Мәриям дей салдым. Мен өзім енді таласқа байланысты айтқан шығар енді. Егер де екі жігіт ниеттенсе, алдында Мәриямға ұсыныс болып еді. Үш жігіт болды арасында. Мадияр да бірақ бірден аяқ тартып. Жоқ, оны білем ғой Венера, бірақ енді саналы қыз бүйтіп ойлайтын еді. Сол оймен айтқан шығар шақ. Окей, бірақ қандай оймен айтты? Саналы қыз бүйтіп ойлайтын еді. Окей, Мәриям бұл перформансты жасады. Мына жерде үш жігіт таласам деді. Ойын ойнады, үйтті бүйтті, бір көргенсіздіктің саф түргідегі бір үлгісін көрсетті. Содан кейін ертесі күні келді де айтты, мен ата-анама қарайтын бетім жоқ деді. Жақындарымның барлығы мені жазғырып тастады. Сен есің дұрыс па? Сен не деп атсың біздің әулетімізге кір келтіріп атсың ғой? Қой ай, қыз, есіңді жи, бас тарт деді. Содан кейін қыз айтты, ойбай, мен немене миым айналып кеткенін түсінбедім. Мен бас тартам сөздерімнен. Мен негізі тұрақты болуым керек екен. Таңдауыма тұрақты. Жігітке емес, жарыма емес, өз таңдауыма тұрақты болайыншы. Мен біреуді мойындамағанша әрқайсысымен кездесіп жүрем деген қате ой екен деді. Я мен кездеспеймін. Сен соны естідің бе Мәриям дүлгіретінде? Я естідім. Сіздер айттыңыздар ғой, бір күн Олжаспен, бір күн Нұрсұлтанмен кездесесің деген сияқты. Ал мен ешқайсымен кездеспеймін, ешқайсымен де сөйлеспеймін. Мен даже олармен контактке былай связьға шығуға да тырыспаймын. Істейтін нәрсені істесін, мен оларды даже знать не знаю, егер көңілімді аулай алатын болса дедім. Мен, например, бір адаммен сөйлесіп жүріп, мен оларға былай мүмкіндік беремін деп айта алмаймын. Дәл қазір Алиде де, Нұрсұлтанда да, екеуінде де ешқандай талпыныс болып жатқан жоқ. Енді Нұрсұлтан мынау жіберіп жатқаны мынау деген сияқты. Болып жатқан жоқ па Али сенің тарапыңнан? Ешқандай бір талпыныс шын мәні? Иә, енді негізі білмеймін енді ара қатынастағы енді дәл қазір махаббат деген ұғымды. Махаббат әлі ерте ойлайды. Қарасаңызшы енді, иә. Сол нәрсе енді соған бару жолындағы нәтижені қалай ұғады деген дүниеге ұғамыз деген дүние. Ол бір екі адамның арасындағы кішкене әңгіме болсын, иә. Соның өзі бір жетелейді соған дүние. Мысалы, шынымен бәріміз махаббат майданындағы күрескерлеріміз ғой. Негізі күресе алмаймын деген мен айта алмаймын. Бірақ бір мәселен ада, егер сол уақытта Нұрсұлтан осындай сар жігіттер айтты ғой енді, күтсең күт деген дүниенің астында негізі үлкен нәрсе жатыр. Оны кімде кім болсын ұғады. Сол нәрсенің орнына жоқ, мен үміткерім бар деген дүние болса, онда мысалы мынандай, мен Жанелге келіп тұрмын үміткер ретінде. Ол аняқтан да анаған күт дейді, иә. Мен кешіріңіздер, мен өз биігімді, өзімнің немді білетін адаммын, қадірімді. Мен де өзімді. Бірақ та қызға деген бұрынғы заманнан ер жігіттер таласып жүрген еді ғой. Сол себептен сіз конкуренциядан қорқып бас тартайын деп жатсыз ба? Жоқ, конкуренция емес. Бұл жерде таласу мен көріп те тұрған жоқпын, былайша айтқанда. Негізі Әлия, қош келдің. Бірақ бір жағынан негізі келер кезде өзіңде бауырым кішкене қарап, кімге келе жатқаныңды, қандай адамға келе жатқаныңды зерттеп кішкене біліп келген дұрыс еді да. И осында келіп аласыңдар да осындай ортаға претензия айту үшін келесіңдер ма, мен білмеймін, түсінбеймін. Өзіңнің жан дүниеңе негізі келетін қыз таңдауың керек, как Бану сияқты мында, например. О, Бану ма?
Мүмкін сол кездерде Бану емес ау точно. Менің ойымша Бану сияқты. Жоқ, мына жерде Димаш бір қызды көтеріп, бір қызды түсіруін қажет жоқ. Жоқ, түсіру емес, осылай постоянно келеді осы Жанелге келген жігіттердің бәрі осы ортаға қалып жауап айтады. Неге Жанелге келеді? Себебі комментарийларды мысалы оқиды. Көп адам қолдап жатады, жақсы нәрсе жазып жатады. Содан кейін ойлайды жігіт. Иә, ел мақтап жатыр, значит, мен де барып көрейін, мүмкін жақсы адам шығар дегендей ойда келеді ғой енді. Жаман жері қандай жақсы қыз деп. Бірақ та мен ойлаймын сіз Али келіп тұрса, өз әр адам ойлам әр түрлі жақта даму керек. Тек қана поэзия ғана емес, кейбірлер там повар болғысы келіп, кейбірлер модель. Енді бәріміз поэзия оқып кетпейміз ғой. Например, сіз білетін затты мен білмеймін, мен білетін затты сіз білмеймісіз ғой. Мен модель болғам Қызылордада. Жоқ, наяқташы. Жоқ, модельден басқа тағы бір нәрсе білесіз ба? Жоқ, енді ортақ неміз модель ма, әлгі модель бойынша жұмыс істеп отырмай, мен оның дүниесін. Али, брат, сіз өзіңіз навязывайте өзіңіздің өнеріңізді басқа адамдар бәрі жаттау керек, бәріміз білеу керек. Жоқ, Шахмырза нәзік айтып отыр ғой, типа бұрынғы заманнан бері еркектер әйелдерге типа қаласат деген сияқты, ол бұрынғы заманда қандай болатын, ол әйел соған достойный болатын да, понимаете, ол онда күреспей қойсын, таласпай қойсын, қойды бауыздап содан бес бармақ аштап жіберетін әйелдерге таласатын. Жоқ, мен Ақанай, сенің қай жеріңе таласу керек деген сұрақ. Ақанай, слушай, образование жоқ, походу тамақ жасау білмейсің, қолынан тек қана бояну мен клубқа бару ғана келеді. Кім айтты жасау білмейді деп айналайын беріп отқан жоқ, ол сенің желаниең жоқ, вот и все. Жоқ, мен екі жігітті әкеп қойып, сендер мында тұрасыңдар, қазір мен үшін таласасыңдар дедім ба, өздері келіп өздері таласады. Жанелге сұрақ қойып кетсем бола ма? Мысалы, сен айтып жатсың, аяқта неге жігіттер таласын, күрессін деп жатсың. Мен ешқайсымен связьға шығып жатқан жоқпын, сөйлесіп жатқан жоқпын дейсің. Бірақ та мысалы, түнгі клубта сен кіммен бірге шықтың? Может, бәлкім сол үшін сенімен хабарласпай жатқан шығар олар. Қалай дейді? А, түнгі клубта не деді? Түнгі клубта? Қандай әңгіме болып отыр? Медина, дұрыстап түсіндірші. Сұрақ қойып жатқан ғой, жігітпен хабарласпаймын ешкіммен, ешкіммен сөйлеспеймін деп. Бәлкім олардың да саған ниеті жоқ шығар сөйлесетін, өйткені сен басқа адаммен кездесіп жүрген шығарсың сырт. Мысалы, кіммен? Мысалы, кіммен? Білмеймін. Білмеймін, просто сондай бір ой келді де. Бұл сұрақтың астарында өзінің жауабы бар. Айсажанды мен деп отырмын ба? Бәлкім Айсажан шығар, білмеймін ғой, кіммен түнгі клубта қыдырған. Ой-ой-ой, шынымен ба не Жандайл, қойшы жоқ, бізде былай болды, біз Жазира екеуміз бардық. Сол жақта Айсажан жүр екен демеш қазір. Жоқ, жүрген жоқ, олар Мадияр екеуі сосын келді. Қайда? Сосын бірақ біз бір сағат шамасында болды да, сосын біз қайтып кеттік Жазира екеуміз. Вот что и требовалось доказать деген осы. Осы проектке келген мақсатыңды, абыройыңды көтеру мақсатын неге ұмытасың? Не мә, қазір қандай сөз айтуға болады саған? Қазір қорғап отыр десем осы екен ғой, оказывается. Қорғаудан бөлек Медина ол қашан болды, қай күні? Субота күні. Сенбі күні. Группаға жазылған болатын бізде, кімдер барады деген сияқты. Сары жігіттер емес, нағыз талғам шын айтам. Вот именно, ол группада Айсажан жоқ. Ой-ой-ой, Жанель. Ах, неге былай, неге былай, құрметті көрермен. Қайда еді сенің ана ең мықты қолдаушың? Сіз маған қарызсыз, айтпақшы. Біз бәстескен едік студиямызда. Қарыз болып қалдыңыз. Байланысқа шығыңыз. Жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жоқ па? Талқылайық.